Қарағанды облысының Абай ауданындағы орта мектепті ланкестер қоршап алды. Күшті құрылымдар өткізген терроризмге қарсы оқу-жаттығудың оқиға желісі осыған саяды. Сценарий бойынша жат ағымның жетегінде кеткендер балаларды кепілдікке алып, өз талаптарын алға тартты. Дегенмен тәртіп сақшылары ұйымдасқан қылмысқа тойтарыс беріп, кәсіби дайындықтарының жоғары деңгейде екенін дәлелдеді. Шұғыл әрі тегеурінді әрекеттің нәтижесінде қылмыскерлер қолға түсіп тұтқындалды. Айта кетейік, сарыарқа терроризммен күрес 2016 шарасы биыл Абай ауданында алғаш рет өткізіліп отыр. Мы очень рады, что появилась такая возможность. Біз осындай оқу-жаттығу шарасына қатысқанымызға қуаныштымыз. Әрине, қорқынышпен үрей болған жасырмаймыз. Өкініштісі, мұндай қайғылы оқиғаларды жиі еститін болдық. Сондықтан мұндай жиын бізді кез келген жағдайда сенімді әрекет етіп, шешім қабылдауға үйретеді.